Оңтүстік Кореяда Hyundai Motors компаниясының 3000-нан астам жұмысшысы наразылық акциясын өткізді. Олардың кәсіпорын басшылығына қояр негізгі талабы жұмыс жағдайын жақсарту. Сонымен қатар ереуілшілер миллиардтаған доллар табыстан әр адамға бір реттік сыйақы төлеп, көп жыл жұмыс істегендерді алтын медальмен марапаттау керек деп есептейді. Дегенмен компания өкілдерінің сөзіне қарағанда, Hyundai-дың Кореядағы жұмысшылары сағатына 22 доллар табады, ал осы автоконцернің Қытайдағы бөлімшесі мамандарының жалақысы бұдан 3 есе кем екен.